Сіз Түркияға барған кезде сол жақта босандыңыз. Негізі өзіңіздің жүкті екеніңізді қай уақытта білдіңіз? Жоспарлы түрде болды ма? Тіпті егіз болатынында сізге тосын сый болды ма? Егіз болатыны әрине тосын сый болды. Маған айтады, егіз қалай жоспарлауға болады дейді. Ешқандай жоспарлауға болмайды егізді. Ол Алланың берген сыйлығы ғой. Алланың берген бақыттан ақан бір балаға жете алмай жүргендер бар. Аллаға шүкір екі бала беріп жатыр. Енді көп адамдарға бұйырсын деген келет, қыз келіншектерге бұйырсын деген келет. Күшті сезім. Бір емес екі бала күшті сезім. Тұқымыңызда бар ма? Тұқымымда анам жағынан бар екен. Негізі қыз келіншектерге анасы жағынан беріледі деп оқыдым мен. Оны зерттедім, оқыдым. Бірақ бір негізі өзімнің ойымда болатын, қатты армандайтын егіз тусам. Егіз тусам. Осы сөзіңізді сіз жобада бірнеше рет айтқансыз. Не деген бас. Есімде сіз айтатынсыз, менің егіз қыздарым болса екен деп айтатынсыз. Егіз болсаң қатты келетін ғой. Бірақ шок болдым. Дәрігер барып егіз деген кезде мен шок болдым. Өзіге түстіңіз, сол кезде айтты. Иә, сол кезде айтты. Мен қалай деп өзім түсінбей қалдым, қалай егіз деп. Бірақ шок болдым, бірақ енді бір егіз бала бір күшті көрінуі мүмкін, суреттерін шығарса өте-өте болды, бірақ өте қиын. Білесің, мен өте қиналдым негізі егіздермен. Ерте босанып қойдым, Турцияда жүрген кезде. Қандай мерзімде? 6 айлығында, 6 айлық болған кезде босанып қойдым. Ойбу, 7-ге де жетпепсіз. 7-ге жеттім, 7 айлығында ғой, 6-7, мен уже босандым ерте. Одан кейін базарда жүргенбіз. Елдердің тапсырыстарын, адамдардың бізді ұрыспасын деп біздің қыз келіншектеріміз сол кісілердің таварында жүрген кезде толғақ басталды ма? Мен оны білген жоқпын. Енді ұмытып қаласың сенде қанша қалай болған толғақ. Мен есімде жоқ. Ішім ауырып бастады. Анама жазамын. Бұл не? Қайда жазамын мен? Анама жазамын. Сіз базарда жалғыз өзіңіз жүрсіз бе? Жоқ, жолдасыммен бірге жүрдім. Анама жазамын. Анам айтады, ол деген андай ложный толғақтар дейді. Сондай болған шығар сенде. Жоқ, кетіп бара жатыр. Турцияның не такси тоқтамайды бізге. Не такси тоқтамайды. Мен бір темір ұсталғам, темірде былай тұрмын. Ойлаңыз, ішім менің, ішім деген үлкендігім мынандай болған шығар. Сонда мені ана көрген түріктер маған күнде қашан туасың. Уже шаршап кетті олар менен. Сен бота қашан туасың? Мен айтам, мен тумаймын қазір. Өткен бізде жоспарда Қазақстанда келіп босану болған. Сіз сол жерде тіркеліп қойдыңыз ба Түркиядан бір орталығына? Тіркелдім, бардым, тіркелдім, сол жерде қаралып жүрдім. Бірақ менде бір ой болды да, мә, не деген әдемі мынау клиника, осы жерде босансам екен ғой деп армандадым. Сөйтсе дұрыстап армандаңыздар. Тура сол жерге түстіңіз, иә? Тура сол жерге барма анахан. Мен толғақ болды. Біз барып жай ғана дәрігерге көрсетейік деп барған болатынбыз. Ал дәрігерлер бардық, мені деген жат қызды да ештеңке айтпай алып кетті. Жолдасым мынаяқта жылап деп шығып қорқып кеткен ғой. Енді ойлаңыз, біздің не киім алмағанбыз, ешқандай дайындығымыз жоқ. Біз Қазақстанға келіп босанамыз деген ой болған. Сонда сізді алып кеткен кезде қазір босанасыз деп айтты ма? Иә, мен алып кетті. Кіргізді, сенде толғақ деді, кесер баға алып кетті. Ой, менің жылағанымды көрсеңіз, дірілдеп мен деп мен неге бара берейін деп, мә, сұмдық болды енді. Енді бірінші кесер баға болды, кесер баға енді әйел адамдар түсінер. Бірінші қызыңызды өзіңіз босандыңыз? Өзім босанғам. Өзім босанғаннан кейін қатты шок алған болатынмын. Қатты қорқып қалғаннан кейін айтқан болатынмын, екіншісіне кесер баға жасатамын деп. Ойлаңыз енді. Көрдіңіз ба? Сонда сіздер не ойлайсыздар? Миларыңызда жақсы дүние ойласаңыздар, сол нәрсе болады. Өзіңіз білесіз, жақсы нәрсе. Қабыл болды сіздің сол ойыңыз, иә? Ойлаңызшы. Алып кетті, мен сұраған жоқ, сені босандырамыз өзіміз. Ештеңе сұраған жоқ. Басты да мені алып кетті болды. Мен жылап жатырмын, не жан жағымда толған түріктер. Переводчицамыз бар, қазақша аударып жатыр. Ол қыз менің қолымнан бұлай. Сіз босанып жатқан кезде қасыңызда тұр ма? Қасымда тұр. Аудармашы? Аудармашы тұр. Асқара. Аудармашы мені қолдап тұрды. Бота, бағы жақсы болады, шыдаңыз. Шыдаңыз, мен бұлай жатырмын. Ол маған шыдаңыз. Ойлаңызшы. Мен ойлаған, менің жолдасым кіретін шығар деп. Кіргізген жоқ. Кіргізбей қойды. Кіргізе алмаймыз. Жоқ, дұрыс қой, сізге де дәрігерлерге де түсінікті бір адам болу керек қой. Екі ортада байланысты. Иә, ол кісі қазақша аударып тұрды, мен жатырмын. Ол кісінің айтқаны, сабыр сақтаңыз. Мен сабыр сақтайтын да емеспін. Мен жылап жатырмын, кәдімгі бірінші рет болсам бір жөн ғой, бірақ кесерба бірінші рет жасаттым. Кесерба деген енді анаханым.
Ана ханым. Кесерба деген. Я еще екі бала болды. Екеуінің орталығы бір минуттан болды. Я алды, ішімді басты еке, біреу шығады, пұқ кетіп. Екінші ішімді басты, пұқ кетіп, екінші шығады. Одан кейін мен мәз боп, мен палатаға алып кетті. Палатада жатырмын. Ол кезде біз енді ақша төлеген, ақша төредік. Кәдімгі условиясы жақсы, сондай бір ақылы клиника болды. Ақылы клиника болды. Және де осы жерде айта кету керек, көпшілік жаңа таңғалып жатты ғой, сізде салдыңыз. Балалар мерзімінен ерте дүниеге келгеннен кейін сол жерде вакуумда жату керек болды. Және күніне сіз қанша төледіңіз? 200 мың теңге төледік. Балаларға қарау үшін? Балаларға қарау үшін. Және оларды алып кетуге мүмкіндік болмады, себебі көп кішкентай екеуде. Қанша күн жатты? Бір ай жатты, Анна ханым. Бір ай сіз 200 мыңнан төлеп тұрдыңыз? Бір ай 200 мыңнан төлеп. Масқара дедем тұрдық. Ботаның базарда жүретіндей бар екесі жүрді ше? Шынымен, Анна ханым. Балалар вакуумда жатты, сіз 40 күн күтінбей саудаға шығып кеттіңіз. Жоқ, күтінген жоқ. Қалай күтінем айтыңыз? Қалай күтінем мен? Күтінуге ешқандай, қандай айтсам болады? Мүмкіндік болмады. Мүмкіндік болған жоқ, Анна ханым. Өйткені мен қолымды жайғым келген жоқ. Туған туысқандарға айтсам болатын еді. Бірақ енді ол менің таңдауым, мен сол жақта жүрдім. Қалай басқа адамды қинап мен сұраймын? Сондықтан білмеймін, қазір өзімді бір иногда әйел адам деген, әйел адам деген қырық жаны бар деп айтады ғой. Әйел адамдар шынымен мықты келеді. Мен анамды енді-енді түсініп жатырмын қазір көп дүниені ше. Әйел адамдар деген мықты айтпаймыз, бірақ ішімізде былай бала шағам үшін. Больницадан шықтық, оның өзінде мен 3 күн ғана жаттым. 3 күн жатқызды, баламды қасыма алып келген жоқ. Дәрігерлер айтты, күніне 2 рет келіп отырасыңдар клиникаға деп. Клиникамыз біздің тұратын жақтан 3 сағаттық жер. 3 сағат жүреміз, таксимен 3 сағат жүреміз да. Оның өзінде қанша қаражат кетті? Оны мен не метроға отыра алмаймын. Бір үйдің қасындағы клиника деп армандай салмадыңыз ба сол кезде? Негізі солай армандау керек едім. Ал егер менің базардағы жұмыс жасайтын жерім Түркияда Европа, Азия деп бөлінеді. Мен Азия жақта босандым, бірақ тұрған жерім Европа болды. Ал менің жұмыс барысымның барлығы Европа жақта. Ойлаңыз, мен босанам деп ойлаған жоқпын. Қаншама адамның жаңағы үмітін алып, ақшасын алып алдым. Қаншама адамның товары бізде каргода тұрды. Ол кісілер мен босансамда, босанбасамда маған менің товарым қайда? Менің товарым қайда? Әрине, енді уақыт бар, күтеді сеніші. Менің товарым қайда? Сол мені жеп қойды, Анна ханым. Мына жақта балалар вакуумда жатыр, олар кішкентай. Мен не жүре алмаймын? Жүре алмаймын, бірақ білмеймін. Мен даже жаңа туған сәби сияқты болдым. Нешінші күні болғаннан кейін шығып кеттіңіз? 3 күн больницада жаттыңыз, сосын бірден базарға шығып кеттіңіз. 4-ші күн бір күн жаттық, бір күн жаттым үйде. Содан кейін 5-ші күн базарға шықтым. Ай, ішіңіз кесілген емес па, жаным? Кесілді ғой, мен шығып кеттім, амал жоқ. Амал жоқ, Анна ханым. Амал жоқ, не істеймін енді? Сонда өзіңізді ойламайсыз, балаңызды ойлап тұрсыз сол кезде, иә? Сол кезде я баламды ойладым. Бірақ енді о деп жатсам жата беретін едім ше. Ауырып тұр деп жатсам жата беретін едім, Анна ханым. Сол кезде түріктер айтты ғой маған, не болды, не қылып жүрсің сен? Біздің ана әйелдеріміз болса мына жерде, біздің бычтымыз шығады, біздің әйелдеріміз болса, біз не деген мықтысыңдар деп айтты бізге. Қазақтар, сендер не деген мықтысыңдар? Босандырып жатқанда да айтты, қазақтар, сендер не деген шыдамдысыңдар? Түркияның ер адамдары да, мә, сендер сияқты біздің әйелдеріміз бізбен бірге жұмыс істейтін болса, біз деген байып кететін едік. Ол кісілер жұмыс жасамайды екен, әйел адамдар. Сонда айтады, бала туса да, тумаса да үйде отырады екен. Барлық жағдайды ер азамат жасайды. Сонда айтады ғой, маған айтады ғой, не қып жатпайсың? Бар да жат. Күйеуің тапсын ақшады. Ал мен үйреніп қалған барлығын өзім контрольге алып жүргенді. Ну енді сондаймыз енді. Контрольге алып барлығын. Өйткені бір товарымыз дұрыс кетпей қалса, Анна ханым, деген енді үлкен шуға айналады.